Армысыздар, ұлт өміріндегі өзекті мәселелер мен толғақты түйіндерді тіліне тиек ететін көкейтесті каналының оқырмандары. Міне әз наурыз келіп, жылқы жылымен де қауышып жатырмыз. Жалпы түбіміз түркі, түлігіміз жылқы деп білетін қазақ халқы жөнінен алғанда, жылқы да айрықша қастерлі саналады. Өйткені қазақтың тарихы жылқының жалында, атанның қомында жасалды. Талай мәдениетіміз жылқы жалында жазылды. Жылқының тұяғының арқасында осынау кең байтақ далаға аяғымыз жетіп, мынау кең байтақ далаға иелік еттік. Астымызда ат, тақымымызда жылқы болғандығы себепті қазақ кең далада жүріп ақ диалектсіз сөйледі. Бір ұлт ретінде бірлігімізді сақтауға, елдігімізді қорғауға үлкен мүмкіндік алдық. Сосында қазақ халқы қай дәуірде де жылқы түлігін байлықтың, мырзалықтың символы ретінде қастерлеп бақты. Дегенмен соңғы кездері апты көлікке пұт артқалы жылқының ролы да төмендей бастады. Бірақ қазақ халқының жылқыға деген құрметі, жылқыға деген махаббаты еш өзгерген жоқ. Тарихи деректерге жүгінсек, 1913 жылы қазақ даласында 5 миллионнан астам жылқы болса, 1928 жылы қазақ даласындағы жылқының саны 4,5 миллион деп көрсетілген. Алайда Кеңес одағы кезіндегі сан түрлі қитұрқы саясаттың кесірінен бұл сан кейін біртіндеп азайып, 1990 жылға жеткенде Қазақстандағы жылқының саны 1,5 миллионға дейін төмендеген. Қазақстан тәуелсіздік алған кездегі алмағайып кезеңде түрлі қиындықтарға байланысты жылқының саны тіпті төмендеп 900 мыңға дейін түсіп қалған. Бірақ орнында бар оңалар дегендей ел еңсесі көтеріліп, қазақ халқының экономикасы қайта жандана бастағаннан кейін жылқы шаруашылығына да жан бітті. Қазір Қазақстанда ресми дерек бойынша 4,5 миллион жылқы бар делінеді. Әлемдік тұрғыдан алып айтсақ, біз ақш, Қытай, Канада сияқты елдерден кейінгі жылқы саны бойынша алдыңғы ондыққа кіреміз. Бірақ Қазақстанда 4,5 миллион жылқы болғанымен, соның 40 мыңы ғана асыл тұқымды жылқы саналады екен. Яғни біздің жылқының 1% ғана әлемдік деңгейдегі асыл тұқымды жылқы. Ал қалғаны бұрынғы осы қазақ даласындағы көне тұқымдар. Дей тұрғанмен, соңғы кездері жылқы шаруашылығына көңіл бөлінбегендігі себепті ата-бабамыздан мұра болып қалған адай жылқысы, мұғалжар жылқысы, жабы сияқты атақты тұқымдарымыздың да соңғы кездері сапасы кеми бастады. Сол себепті соңғы кездері қазақ жылқысына көңіл бөлу мәселесі мемлекеттік деңгейде қарастырылып жатыр. Атап айтқанда, осыдан 2 жыл бұрын жылқы шаруашылығын дамыту туралы арнаулы заң қабылданды. Сондай-ақ президенттің тапсырмасымен жылқы түлігі туралы институт құру мәселесі де қарастырылып жатыр. Дегенмен заң жасалып, президент пәрмен бергенімен еліміздегі жылқы шаруашылығының барлық саласы жанданып кетті деуге әлі ерте. Яғни Қазақстанда 4,5 миллион жылқы болғанымен, біз сол жылқының барлық мүмкіндігін толық пайдалана алмай отырмыз. Керек десеңіз, үлкен емдік ас, адамға қуат сыйлайтын қымыздың өзі Қазақстандағы жалпы халыққа қолжетімді емес. Яғни тек жазда ғана сауылатын жылқының саумалы, жылқының қымызының литрі 1000-1500 теңгеден саудаланатынын ескерсек, оған кез келген Қазақстан азаматының күнде қымыз ішуге мүмкіндік таба алмайтын жағы тағы бар. Сосында қазір Қазақстанда қымыз қолжетімсіз болып тұр. Жалпы Башқұртстандағы сияқты қымыз біздің ұлттық асымыз ретінде мектептерге дейін енгізіліп, жалпы халыққа қолжетімді болу керек деген мәселені мамандар жиі айтып келеді. Бірақ бұл орындалмай тұр. Ал Башқұртстанда қымызбен емдеудің жүріп жатқанына біраз уақыт болды. Бұл елдегі қымыздың сапасы да және қымызбен халықты қамтамасыз ету жағы да бізден әлдеқайда жоғары.
Жалпы Қазақстанда жылқы шаруашылығына қатысты айтар болсақ, жылқы өнімдерін өндіру маусымдық сипатқа өте көп ұшырайды. Атап айтқанда, жылқының қымызы жазда бар, қыста жоқ. Қазы қартасында қыста жегеніміз болмаса, жазда оңайлыққа табыла бермейді, әрі қымбат түседі. Бұл неліктен? Бұл бізде арнаулы жылқы өнімдерін өндіретін зауыттардың, кәсіпорындардың жоқтығын түсіндіреді. Өйткені бұған мемлекеттік деңгейде көңіл бөлініп отырған жоқ. Фермерлерге жылқы өсіру, жылқы түлігін асылдандыру, жылқы өнімдерін көптеп базарға салу тұрғысынан қосымша қаражат беріліп жатқан жоқ. Сосында жылқыны көбінде қарапайым адамдар өзінің түлік ретінде ғана өсіріп отыр. Бұл өз кезегінде жылқының тұқымын асылдандыру жұмысына да үлкен кедергі болуда. Өйткені бір асыл тұқымды жылқыны жетілдіру үшін кемінде 20 жыл уақыт керек, оған қыруар қаржы кетеді. Бұны жай ғана фермерлер, яғни мал өсіріп жатқан жылқышылар орындай алмайды. Ол үшін мемлекеттен қолдау керек, экономикалық жақтан қолдаумен қатар мамандар да қолдау көрсетпесе жылқы түлігін асылдандыра алмаймыз. Әрине, қазір әлемде жылқы шаруашылығының саудасы дүркіреп тұр. Бәйге, сондай-ақ туризм және индустрия саласында жылқының орны айрықша. Бірақ Қазақстан соны толық пайдаланып отырған жоқ. Кәберхан сияқты жүйріктеріміз әлемдік додада топ жарып, бәйге алып, қазақ жылқысының кереметін көрсетіп жатқанымен, Қазақстанда халықаралық өлшемге сай келетін бірде-бір атша бар, яғни бәйге алаңы әлі қалыптасқан жоқ. Бұл да өзекті мәселе. Сонымен қатар Қазақстанда әлі күнге дейін жылқы музейі жоқ. Біз Қазақстан жылқының отанымыз, жылқыны ең алғаш Қазақстан жерінде адамзат қолға үйреткен деп мақтанамыз, және Берел, Ботай қорғандарын мысал алып, жылқы тарихы мен қазақ тарихын сабақтастырып жатамыз. Бірақ алыстан келген саяхатшылар сол тарихи өңірлерді көргенімен жылқының қымызын ішіп, атқа мініп серуендеуге толық мүмкіндік жасалмаған жағы тағы бар. Ең маңыздысы, біз жылқының отанымыз деп мақтанғанымызбен, біздің елімізде әлі күнге дейін жылқыға арналған бірде-бір музей жоқ. Бақ бетіндегі деректерге жүгінсек, қазір әлемнің 27 елінде арнаулы жылқы туралы музей бар екен. Ал Қазақстанда бұл сала ақсап тұр. Сонымен қатар біз аттың күшімен, ақнайзаның ұшымен мынау даланы қорғап қалған ел болғанымызға қарамастан, атты әскеріміздің де жағдайы мәз емес. Яғни Қазақстанда атты әскер бар ма жоқ па, ол жағы маған беймәлім. Сондай-ақ шетелден сыйлы қонақтар келген кезде қазақтың атымен алдынан шығып қарсы алған дәстүр бүгінге дейін бола қойған жоқ. Ал бұл дәстүрді Монғолияда және Өзбекстанда қазір жаңғырта бастады. Демек, алдағы уақытта біздің сыйлы қонақтарға көрсететін сыйымыз ретінде атпен қарсы алу жағында ойласуымыз керек. Және болашақта атты әскер құрамын күшейту де өзекті деп ойлаймын. ақш-тың өзінде қазір көшелерді атты әскермен шарлап жүргенін біз бақ беттерінен жиі көріп жүрміз. Ал біз өзіміздегі бар мүмкіндікті толық пайдалана алмай отырмыз. Сондықтан алдағы уақытта біздің ел атты әскерге көңіл бөлуі және атпен қарсы алатын салт дағдыны жетілдіруіміз керек. Мәселен, Абылай хан заманында да сыйлы қонақтарды әртүрлі түсті атқа мінген сарбаздар қарсы алатын болған. Яғни жиренге мініп қара киім киген азаматтар, немесе ақбозға мініп ақ киім киген азаматтар жылқының түсіне қарай киініп, мініп, құрметті қонақтардың алдынан шығатын дәстүр болған. Сондықтан енді мынау Қазақстанымыз еңсесін көтеріп, керемет ел болған кезде дәл осындай салтанатымызды да әйгілеу керек деп ойлаймын. Сонымен қатар жоғарыда айтып өткеніміздей, Қазақстанда да халықаралық өлшемге сәйкес келетін арнаулы атшабарларды да салып жабдықтап, Қазақстанда да халықаралық бәйгелерді өткізуге күш салуымыз керек. Бұл үлкен табыс көзі. Сондай-ақ туризмді дамыту ісінде де жылқы шаруашылығына мән беру керек. Әрине, жылқы түлігін асылдандыруда қазақтың байырғы жабы, адай жылқысы, мұғалжар тұқымы сияқты жылқылардың тұқымын жетілдіруге де күш салу керек. Өйткені бұл жылқылардың тұқымы
алтай мінсең арымайтын қасиетке ие, осы далаға әбден үйлескен, қақаған қыста қар теуіп жайылып та сырттан шығып кете беретін ерекшелікке ие. Тұрқы анау таза қанды жылқылардай керемет сымбатты болмағанымен, бірақ шыдамдылық жағынан, басқа да қасиеттері жағынан олардан көш ілгері. Сондықтан жылқы түлігін асылдандыру ісінде, қазақтың байырғы тұқымдарын сақтап және оны дамыту ісінде де айрықша көңіл бөлу керек деп санаймын. Жалпы жылқыға бөлінетін қаражатты алдағы уақытта тіпті де көбейте түсу керек. Керек десеңіз, мынау қазақтың қырмызы даласындағы жылқының санын 10 миллионға дейін жеткізсек, бұл біздің елдің экономикалық қуаты үшін де үлкен үлес болар еді. Қазірше айтарымыз осы. Ықыластарыңызға рахмет. Жылқы жылдарыңыз құтты болсын, іргемізден тұлпар кетпесін, қазақ аттан түссе де үзеңгіден түспесін деп тілейік. Келесі кездескенше сау, саламат болыңыздар.